Су тасқыны салдарынан зардап шеккен облыс тұрғындарына бюджет есебінен қаржылай қолдау көрсетіледі. Табиғи апат туындаған кезден бастап, 3 ай ішінде табыстарын есепке алмай, 50 айлық көрсеткіш мөлшерінде бір жолға әлеуметтік көмек қарастырылған. Қазір азаматтардан өтініштер қабылданып, төлемдердің алда беріліп те жатыр. Тақырыпты әріптесім Динара Жұмабекқызы тарқатады. Бір жолға әлеуметтік көмек мөлшері 184600 теңге. Төлем алуға су тасқыннан зардап шеккен Бөрлі, Қаратөбе, Сырым, Теректі, Тасқала, Бәйтерек және Орал қаласының тұрғындары өтінім бере алады. Жергілікті бюджет қаражаты есебінде апаттың немесе жаңағы өрттің салдарынан зардап шеккен азаматтарға немесе отбасыларға осы жағдай туындаған кезден бастап 3 ай ішінде табыстарын есепке алмай 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолға әлеуметтік көмек көрсету қарастырылған. Бүгінгі күнге осы жаңа аталған аудандар мен қала бойынша 1171 отбасы, бұнда 4168 адам, соның ішінде 1252 бала, 405 зейнеткер, 78 мүгедекті бар адамдар, 87 көпбалалы отбасылар зардап шекті деп қазір анықталып отыр. Бүгінгі таңда 375 отбасыға жалпы сомасы 69,2 миллион теңге көлемінде 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолға әлеуметтік көмек көрсетілді. Қазір бұл жұмыстар жалғасуда. Сондай-ақ су тасқыны болған аудандар мен Орал қаласында 1 сәуірден бастап атаулы әлеуметтік көмек берілуде. Әзірге 25 отбасыға тағайындалған. Төлем алу үшін материалдық нұқсан келтірілген зардап шеккен азаматтар төтенше жағдай туындаған күннен бастап 30 күнтізбелік күн ішінде аудан немесе Орал қаласының әкімдігіне келесіні ұсынуы тиіс. Біріншіден, қағидаға сәйкес нысан бойынша толтырылған материалдық нұқсанды өтеу туралы өтініші. Егер зардап шеккен келтірілген нұқсанды өтеу туралы жеке жүгінуге мүмкіндігі болмаған жағдайда оның туыстары немесе өзге адамдар, сондай-ақ зардап шеккен адам кәмелеттік жасқа толмаған болса, оның заңды өкілдері сенімхат негізінде жүгіне алады. Өтінішке зардап шеккен адамның жеке куәлігінің көшірмесі, жойылған немесе бүлінген мүлкінің тізбесі қоса ұсынылуы тиіс. Өтініштер қала немесе аудан әкімдіктерінде тіркелген соң 15 жұмыс күні ішінде қаралат, 10 жұмыс күні ішінде келтірілген нұқсанның мөлшері бағаланып, 3 жұмыс күні ішінде әкімдіктер қаражат бөлу туралы шешім қабылдайды. Төлем тиісті шешім шыққаннан кейін 30 күнтізбелік күн ішінде жүзеге асырылады. Төтенше жағдай салдарынан тұрғын үйсіз қалған азаматтар төтенше жағдай туындағаннан кейін Орал қаласы немесе аудан әкімдігіне мынандай құжаттарды ұсынады. Банағы айтқандай қағидаларда көрсетілген нысан бойынша жылжымайтын мүліктің меншік иесінің өтініші, Қазақстан Республикасы азаматының жеке басын куәландыратын құжаттың көшірмесі, төтенше жағдай салдарынан немесе оны жою кезінде мұндай құжаттар жоғалған немесе жойылған жағдайда ішкі істер органдары берген уақытша жеке куәліктің көшірмесі. Үшіншіден, тұрғын үйдің техникалық паспорты. Төртіншіден, жер учаскесіне жеке меншік құқығын беретін акт. Бесіншіден, жылжымайтын мүліктің жоқ немесе бар екендігі туралы анықтама. 1 сәуірдегі жағдай бойынша облыс аумағында табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларды жоюға арналған облыс әкімдігінің резерві 1,6 миллиард теңгені құрайды. Динар Жұмабекқызы, Әлихан Есқазиев, Әділбек Исақов, Ақжайық ақпарат.